Сәлеметсіздер ме, достар! Бүгін біз 679 есепті шығарамыз. Берілгені: сынып оқушыларының бестен үші түрлі үйірмелерге қатысады, оның үштен екісі спорттық үйірмелерге қатысады. Сыныптағы спорттық үйірмелерге қатысатын оқушылар саны 12. Сыныпта неше оқушы бар деп сұрап тұр. Енді шешуі: 12, біз 12-ні бөлеміз үштен екіге. Сонда біз 12-ні жазамыз, бөлуді көбейтуге айналдырамыз. 3 пен 2-нің керісін, 2-ден 3-ті жазамыз. Енді қысқартамыз. 2 мен 2-ні қысқартсақ 1, 12 мен 2-ні қысқартсақ 6 шығады. 6-ны 3-ке көбейтсек 18. Енді біз 18-ді 5-тен 3-ке бөлеміз. 18-ді жазамыз, көбейтеміз 3-тен 5-ке. Енді 3-ті 3-ке қысқартсақ 1, 18-ді 3-ке қысқартсақ 6. Сонда 30. Жауабы: сыныпта 30 оқушы бар. 30 оқушы бар.